Әуелі Тәңірі жерге береді. Жерге берсе елге береді. Елге берсе ерге береді. Тәжірибенің де таланттың да атасы еңбек. Бұл атқарған қызметімен тарихта атын қалдырып, бар саналы ғұмырын күріш шаруашылығына арнап, диқан болып, әлемге күріш атаса, дала академигі деп танылған тұлға Ыбырай Жақаевтың өмірлік ұстанымы еді. Диханшы 1891 жылы Қызылорда облысы Шиелі ауданында дүниеге келді. Дарияның арғы батында, арғы бетінде Қарғалы деген жер бар. Сонда туып өскен әкесі Жақай, Жақайдан жаңағы Ыбырай, өзі төрт ұл, екі қыз болған. Ең үлкен Мәткәр деген кісі болған. Одан кейін Ыбырай, одан кейін Боранбай, одан кейін Қарабай деген. Ыбырай Жақаевтың балалық шағы оңай бола қоймады. Бұғанасы бекімеген жас бала әкесімен бірге жалшы болып байдың малын бақты. Азын аулақ егін салды. Тапқандары күн көрісіне жетпей ашыққан кездері де аз болмады. Осыдан болса керек, сол бір бала күнінен Ыбырайдың жүрегінің түбінде диқан болсам, аштық азабынан адамдарды құтқарсам екен деген ой ұялады. Қалқоздастыру бастырған кезде осыраға көшіп келіп, қалқоз жаңағы артел болған, артелден барып қалқоз болған, соны ұйымдастыруға қатысып, сонда жұмыс істеген. 1929 жылы Қарғалының бұрынғы шаруалары бірігіп қалқоз болып құрылады. Оның атауын Ыбырайдың ұсынысы бойынша Қызыл Ту деп атайды. Еңбекке шықсақ Қызыл Ту ұстап шығамыз. Соғысқа шықсақ Қызыл Ту ұстап шығамыз. Қалқоздың аты Қызыл Ту болсын. Ыбырай Жақаев естеліктерінен. Осыдан соң есбілгелі еңбеккер араласқан Ыбырай Жақаев өзінің болашақ несібесін жерден іздейді. Алдымен көрші оңтүстік жақтан көргенін істеп мақта кет. Бірақ мақта сыр топырағына шыға қоймайды. Сол кездері облыс аумағындағы алып құрылыс, ұзындығы 105 шақырымға созылған Шиелі каналын қазу басталады. Осы еңбек майданы Ыбырайдың кетпенші атын шығарады. Ол топырақты зембілге салмай бірден жағаға атады. Жұрт сияқты демалуды білмейді. Үлкен Шиелі каналы, мінекей көріп тұрсыздар, оған ауылымыздың қанша ақсақалдары, балаларына дейін, аналарға дейін бәрі еңбектеніп, қолмен қазған канал, мынау 40-шы жылдардағы. Сол кездегі атамызда, біздің осы Ыбырай Жақаев атамызда қатысқан, Нартай Бегежанов атамызда қатысқан, сөйтіп әнмен демалдырып отқан Нартай атамыз. Бұл кісі өзінің еңбегімен. Ал мына жерде сол кездегі кетпен мүжілген, түсі мүжілген, ескірген сол жаңа канал қазғандағы кетпенді осы музейдің экспозиция залына қойып отырмыз. Осылайша су келген күннен бастап Қызыл Ту колхозының мүшелері күріш егуге кіріседі. Кәнігі диқаншылардан арнаулы күрішшілер звеносы құрылады. Олардың бірін басқару Ыбырай Жақаевқа жүктелді. Дариядан канал қаздық. Канал қазып неткеннен кейін үлкен канал қазып су алдық Дарияның жағасынан. Каналды екі жыл қаздық. Сонан ауылға су келгеннен кейін Әбекеңе күршекті. Күршекті. Ал ол кезде мен жас толатын тұғынмын. Соның қарауында жұмыс істедік. Бірге жүріп, бірге тұрдық. Не істедесі, соны істедік. Оны мен 42 жылы азаматтың бәрі соғысқа кеткеннен кейін мен трактор айдадым. Ыбырай Жақаев алғашқы жылдары күріш егу жолдарын үйрететін адам болмай қиналады. Дегенмен тынымсыз еңбектің арқасында өнім сырын біртіндеп түсіне бастайды. Диқан бұл сәттерін өз естеліктерінде былайша баяндайды. Әрбір топырақ аяласаң ет, әрбір жапырақ сипаған түсі ет. Менің арманымда жердің жігін ажырата білу ет. Өмір бақи осыған талпындым. Сондағы түйген түйсігім мынау. Бабын тапса, күріш өнімінде шек жоқ. Ол үшін ынта, өршіл талап керек. Тек өмірден оқып, өз тәжірибеңді иман таразыға салып, оны ақылмен қорытындылай білген жөн. Осы жайлар маған маза берген емес. Арман алға жетелейтін, мен оған ерінбей ере беретінмін. Ақ күріштің қырсырын жылдам әрі жетік меңгеруіне сол бір кезеңде солақай саясаттың желеуімен, сыр бойына жер аударылған кәрістердің де септігі деген деседі. Кәрістер 37 жылы
осыяққа келді ғой. Солардан үйренген болуы мүмкін енді. Кәрістер 37 жылы болса, ауданға көп деп келді. Бір-екі қалқыз кәрістер болды. Сосын біздің жаңаға, біздің үйден бұлай қарай шығатын көшеде ылғи кәрістер тұратын ғой. Кәріс көше дейтін біз оны. Солардан үйренген болу керек, солдан шығарып. Кемансан деген кісі жаңағы ең бірінші ақсақалдың алдында шыққан жаңағы сәтчәлесті еңбірге арбалып. Одан кейін біздің ақсақал шықты. Сол кәріс еткенде қарап жүріп, солдан үйренген деру қағы баған екен. Өте зерек кісі болған ғой. Ал зерек адам тез қағы балық қайнер сені. Мысалы, мен де әбекеңнен қарам жүріп, сол бізінің күршін көрдім, мен де қағып алдым. Ол кезде бізге шүмез дегенді қамыстан соғамыз. Ағаш бенен екі жанына ағаш қойып, керкіш қоямыз бейтіп, соныменен соғысты айтымыз. Кейін қой бұл шүмез деген шықты. Жаңаның немен ашамыз, жабамыз. Әбекеңнен көргеніңді зерік бөсің бәрін қағып аласың бала. Атамыз оқымағанмен халықтан тәлім тәрбие алған, және осы бірден бір осы кісінің дәл осындай дәрежеге жетуі Қазақ сіріне еңбек сіңген агроном Әнес Алтынбаев деген кісі осы Шелі ауданында практикасын өтеуге келіп, сол атамызға көп деген тәжірибе үйреткен сол кісі. Ол кісінің еңбегі көп деп атап жатады, өзінің түскен суреттерінен, айтқан деректі әңгімелерінен байқап отырамыз. Және халық даналығы деген сол кісілер бұрын еккен, күрішеккен азаматтар осы атамыз сол қасында жүріп үйреніп, өзінің еңбекқорлығымен, өзінің тыным таппайтын еңбекшілдігінің арқасында сол жеңіске жетті ғой деп ойлаймын. Расында омбының ауыл шаруашылығы академиясын бітіріп келген аудандық жер бөлімінің бас агрономы болған Әнес Алтынбеков Абырайдың сөзге сараң, іске жомарт екенін бірден байқайды. Болашақта егілетін күріш алқаптарын дәл осы адамның күтіп баптағанын қалайды. Абырай Жақаев жайлы алғаш болып, кандидаттық диссертация қорғап, еңбегін бағалаған Әнес Алтынбеков артында қалдырған күнделігінде: «Абекеңнің еңбеккерлігін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Абекең рекордтық өнім алған жерін тоғай томарынан кетпенмен арылтты. Сонда бір күндері 16 нормаға дейін орындайды. Өзі суша, өзі себуші, өзі соқаша, өзі отақша, өзі тегістеуші, өзі тұқымды сұрыптауша және өзі бағалаушы» деп баға береді. Осылай диханшылық біліктілігін шыңдай түскен Ыбырай Жақаев 1940 жылы жаңа Шиелі каналы салынатын жерге күріш егіп, әр гектарынан 22 центнерден өнім алады. Ал келесі жылы күріш өнімі екесе жоғарылап, орта есеппен 43 центнерден айналады. Мұның өзі ол кезде осы өңірдегі халқоздарда бұрын соңды болып көрмеген мол өнім еді. Ол кезде енді ең жаңағы ат іздейміз. Чек, осы айтқанда, жаңаға 7-8 сотық, ары кеткенде 10 сотық сондай болады бір ат іздің іші. Қазіргі дейміз. Соны қолдап, жаңаға су құйып болғаннан кейін, қолдап себіп отырдым. Күрішті алдыменен жаңаға судың ішіне қапқа салып қояды, сосынан бөртеді. Өне бастайды ғой. Сол кезде мойынға жаңағы дорба салып алаттағы, дорбаға жаңағы күрішті салып, қолменен шашып, сол егетін тұғын. Ол кезде енді сол әр гектарға 90 келі қолмен сепкеннен кейін. Әбекең 200 гектарға дөректі. Мен өзімнің көзімнің көргенін айтам. Соғыс жылдарында да еккен болса, сол кезде жаңағы айтып отырмын ғой, соқаны кім істейді, соқа жоқ ол кезде, басқа техника жоқ. Бұл кісілер жаңағы жалғыз тілді соқаменен айдап, сол кезде суды кешіп жүріп тұқым шашқан ғой. Атамызды ақ шапан киіп алып, қауаққа өзінің сусынын арықтың ішіндегі суға салып, күркесінің қасына
қойып, әрі қарай кетпен иығына салып алып, күндіз күн шығып тұрса да ол кісі жаңағы еңбекті жасай береді екен. Ол кезде бригада деген болған. Сол бригадада бір топ 20 шақты азаматтар болады. Барлығы түсте демалып болғаннан кейін ол кісінің көп сөйлемейтіні соншалық, әй жігіттер тұрайық, мынаны істеп тастайық деп айтпайды. Демалып болысымен ол кісі бірінші тұрып кете береді екен. Ана кісі тұрып істеп жатқан кезде қалған құрамындағы жастар тұрайық, мына жұмысты істейік демесе де, ана кісінің істеп атқаннан кейін барлығы өре түрегеліп, ана кісіден ұялғанымыздан солай жасайтынбыз деп Шырынкүл Қазанбаева, қазіргі социалистік еңбек ері, 96-ға келіп отыр ауылымызда, сол кісі айтып отыратын. Атамыздың кетпені диагоналы өте үлкен, өздеріңіз көріңіздер. Канал қазғандағы кетпен бөлекті, одан кейінгі осы өзі атамыз 50-ден аса еңбек осы күршеккен ғой. Сол кездегі келген кісілердің бәрі сұрайды, неге үлкен диагоналы? Сөйтсек, ол кетпен үлкен болған сайын жерге түскіш келеді екен. Адамның күшін көп жұмсамайды да, кетпеннің өзі басымен тез шабылады екен. 1942 жылы Сырдарияның оң жақ жағалауына егін салған қарт күріші Ким Мансам 4 гектар күрішінің әрғайсынан 144,7 центнерден өнім жинап, әлемдік рекорд орнатады. Бұл білмеген айып емес, білгісі келмеген айып деп үнемі үйренуге тырысатын Абырай Жақаев үшін үлкен серпініс болды. Оның үстіне тұңғышылы Ақылбек соғыста қаза тауып, жабырқау күй кешкен диқанға қайғысын еңбекпен ұмыттыруға көмектеседі. Атамыз сол жаңағы күріш егерінің алдында жаңағы канал қазуға көмектескен. Ал соғыс жылдарында осы еккен күріштің жаңағы күрішінен пұт-пұт астықты неге жіберген фронтқа, одан кейін тапқан табысын, айлығын, оны да сол соғысқа, фронтқа жіберіп отырған. Мені осындай азаматтардың арқасында біздің елімізге жеңіс келді. 1944 жылы алған өнімінен түскен 172 мың сом қаржыны түгел қорғаныс қорына аударады. Мұны Сталиннің өзі жоғары бағалап, Абырай Жақаевтың атына сізге Қызыл армия атынан алғыс айтамын делінген арнайы жеделхат жолдайды. Осылайша Жақаевтың тылдағы жанқиярлық еңбегін «Правда», «Известия», «Красная звезда» басылымдары жарыса жазады. Мұның бәрі Абырай Жақаевтың болмысына еш әсер етпеді. Керісінше, жыл өткен сайын күріштің бабын тауып, баладай мәпелей білді. 1946 жылы күріштің қазақ саласы сортын егіп, 5 гектар танаптың әрғайсынан 172 центнерден өнім алады. Нәтижесінде КСРО мемлекеттік сыйлығы беріліп, 1949 жылы алғашқы социалистік еңбек ерінің алтын жұлдызы тағылды. Енді атамыздың еңбегі ерекше. Атамыз 46 жылы Сыр мемлекеттік сыйлығының лауреаты болған, атағын алған. Ал 47 жылы әр гектарынан 171 центнерден өнім алған. Бұл елде болмаған жағдай. Бұл қалай келді? Осыған бәрі жұмбақ. Қалайынша осылай, қазіргі таңда 30-40-тан, 50-60-тан ғана өнім алып жатыр. Қалай болды ол кезде? Бұл атаның ерен еңбегі. Бұл рекорд озық технология мен ғылымға бізден әлдеқайда бұрын жеткен жапондықтардың жағасын ұстатса, сан ғасырдан күріш егетін кәрістерді қайран қалдырды. Тіпті өз басшыларымызда бұл құбылысқа сенімсіздікпен қарап, тексеруден соң тексеруге жібереді. Ал Әбекең болса, жер әне, су әне, өнім әне тексере беріңдер, тек мені кеңсеге шақыра берулеріңді қойыңдар деп налайды. 17 тонна 200 келі бір гектарден алған. Әлемдік рекорд қой, ол еш жерде болмаған, дүниежүзінде жоқ. Содан дүниежүзінің рекорды деп шығарған ғой. Онда көптеген тексерген ауданнан, облыстан, Астана жақтардан келіп жаңағы өнімдерін бәрін тексеріп, сөйтіп дәлелдеп, дәлелдеген ғой. Күршегі болса кісі өте үлкен дәрежеге жетті. Кілең жабай жерді екті, жабай жерді ашып екті. Бұл кісіге қиын болды, қиын болса да әйтеуір жақсы нәтижемен өнім алды. Өте жақсы адам еді. Бұл кісіге бақ қонған адам. Мен естуімше сол күріш алқабында жүргенде анадай жерден ақ киген кісі көрінген екен көзіне. Сол бақ қонған кісі. Өте жақсы адам еді. Ешкім несі жоқ.
ашуланбайтын адамды. Бірге жүріп, бірге тұрдас дәмдес болдық енді. Есімі ел түгілі әлемге танылса да Ыбырай Жақаев алған бағытынан танбады. Күн түн демей, егістік маңайынан шықпайды. Жерді өзі таңдайды. Арық атыздарын өзі белгілейді. Өзі мұрап, өзі агроном. Тіпті жердің тұздылығын тілімен анықтайды. Бір өзі, бір лаборатория дейді көз көргендер. Ол сырдың бойы, шеңгел, жыңғылды, идея ғой. Осының бәрін ашып, күршегіміз керек. Ашқанымызша ашшақ. Не құрлым олырақ ашқанымыз жақсы ғой. Веге, бұл шеңгелі көп жерді неге таңдадыңыз? Басқада жазық жерлер бар еді ғой егін егуге. Бұл шеңгелдің құнары, өскен жердің құнары көп болады. Егін бітік болады шырағым. Ай, еңбексіз өнім жей алмаймыз. Еңбек ету керек балалар. Осы еңбегімен 58-ші жылы Корей халқына барып келді, Корей республикасына. Сол кезде тәжірибе алмасумен халқы сұрайды ғой, қалай алдыңыз деп. Ол шеңгел деген қандай өсімдік деп. Сол кезде ол кісі шеңгелден қалай өнім алғанын, қалай өзі еңбектен сол күрішті егетінін бәрін көрсеткен. Ал ол кезде Қытайда тек қана Кореяда тек қолмен отырғызу күріші дақылын қолмен отырғызып барып алған. Қазіргі кезге дейін шеңгел деген өсімдік бар. Шеңгелдің түбінде қазіргі кезеңде гүлдердің түбіне топырағын алып жатамыз. Шеңгел өте құнарлы жерде өседі. Жерді құнарлы жерде өспесе де жерді құнарландырады өзінің нәрімен, тамырымен. Сол шеңгел өскен жерге байтесе деген құралы арқылы шеңгелдің түп тамырын қазып алып, сол шеңгелдің топырағын тегістеп, сол жерге күріш еккен. Сол күріштің өнімі екесе, үш есеге дейін өнім берген. Өйткені тыңайтқыш сол шеңгелдің топырағының құнары болған. Ыбырай Жақаев күріш саласын дамыту ісін еш тоқтатпады. Бірінші болып күріш егісін жоңышқа атызына орналастырады. Сондай ақ тұқымды себу суперфосфат ертіндісіне бөктіріп, бүршіктендіріп себу, күріш егісіне тыңайтқыш енгізу мөлшері мен мерзімін дұрыс анықтау сияқты өндіріске енгізді. Бұл технологиялық әдістер Жақаев агротехникасы деп аталды. Бастысы күріш сорттарын үнемі сынақтан өткізіп отырды. Әбекеңнің уағында біз ең бірінші қазақ салы деген болды. Мұрты ұзын ұзын. Одан кейін ұзорыс деген күріш болды. Соны ектік. Одан кейін Кубан тери деген шықты. Оны ектік. Одан кейін маржан деген күріш болды. Бұны ектік. Одан кейін аш деген күріш шықты. Соны да ектік. Одан кейін лимон деген күріш шықты. Бұны да ектік. Аяғымен су кешіп, қара жерді қопарып, ақ күріштен алтын тау тұрғызған Ыбырай Жақаевтың ерен еңбегі елеусіз қалмай, 1971 жылы екінші рет социалистік еңбек ері атағы берілді. Мынау атамыздың алған наградалары, бұның ішінде ең төрінде ілулі тұрған қос жұлдызы. Осы 49 жылы жұлдыз, бірінші жұлдызын алғаннан кейін тағы да сол ерен еңбегімен еленіп, 4 Ленин орденді болды. Сол кезде екінші рет 71 жылы алтын осы социалистік еңбегерін беретін кезде, әке сізге осындай социалистік еңбегерін тағы да ұсынып жатырмыз дегенде, балаларым маған неге қажеті бар оның? Менің еңбегіме елендім ғой. Үкіметім мені еледі, бір алтын жұлдызды тақты. Енді екіншінің не қажеті бар, бала халқым білсе болды, деп сөйтіп, қарапайымдылығымен, өзінің сыпайылығымен, өзінің ізеттілігімен, сол қажетіне деп солай, сондай маңғаз кісі болған екен. Өзім еңбегім еленді деп, бұны артық көрсе керек. Бірақ енді халық сонша еңбегімен тағы да екі мәрте социалистік еңбек ерін беріп, атамызды осылай дәрежесін көтерген екен. Мына жерде 4 Ленин ордені, бірақ біреуін Ташкент қаласына барған кезде жоғалтып алған. Атамызда 4 Ленин ордені бар. Ыбырай Жақаевтың шәкірттері көп болды. Қарт диқан 1964 жылдың ақпанында Қазақстанның жас егіншілеріне «Жастар, сендерді ақ күрішті алқаптар күтуде» деген үндеу тастады.
Бұдан кейін республикада жақайывшылар қозғалысы кеңінен өрістеді. Қызылорда облысында 91 социалистік еңбегері тіркелсе, оның 41-і Шиелі ауданынан еді. Ауыл-ауылдан көрсегіп, соның бәрін жағалып, бізге көрсе өттірады. Ал енді оғысының жастарға берген тәлім-тәлбиесі көп. Өнесін айтайық. Ал енді ол ауыл жағалып, пәлен жерде көрсегіп жатып, пәлен болды десе, дерек мүнгізіп алып келіп, бізге көрсетіп, мұнадай болады, мұнау анадай болады, өнім басы болады. Ал енді мұна құстыңды көп ұстамаңдар, ортақ ұстаңдар деп оғысты. Бұл үшін жүретін. Ал енді соғысының тәлім-тәрбиесімен бізде көрсіп олдық. Қанша нәрсе алдық, ал енді өкіметқа берерімізді бердік. 60-тан бердім, 70-тен бердім, 90-ға шейін бердім енді өнімді. Нағыз жұмыскер адам ғой. Өйткен оғысты ішкімен жаман сөз айту, ғайбат сөз айту. Ешкімге бұлай айқайлап сөйлеу оқысы жоқтыған. Қарауында әлдерді істеді, балдарды істеді. Өзі ұдамын таппайын кіседі ол. Осын момын семесіне баласы бар, екі баласы болды. Кемпірі болды. Сол үйінің қасын өтіп барасын кемпірі айран шып кетті, өкіліп. Айран шып кетті, балдар ол деп сөйтіп отыратын тұған. Менімше, одан бұрын талай жаңаға орын мейел алған адамдардың бәрі болды. Біздің жақарып алғанды, мысалы, Шахан Қораз деген анауы. Бірақ бәрі шамалы айқайменен, ондарменен болды, кетті. А бұл үсі кілең бұрымай. Ол жинасы да сөйлесе, бірақ ауысы сөйлейді, айтын соғаймен жүре береді. Бейнет қой, біз енді Совет үкіметі кезінде жүрдік, бәрі не болды ғой. Біз мынадай бір күрішті жаңағы сабағы кетпен шағып отқанда, сабағы тұрса, сабағын былай көтеріп қойып кетпен шаптық. Күрішті сондай аялап өсірдік. Одан комбайнер түскенде, комбайн артында жүгіріп жүрдік. Ойбай, балық қамасын артында. Бір дән қамасын деп жүгіріп жүрдік. Енді қазіргі жастар білмеймін ғой қандай алады, біз шын ниетімізбен беріліп көрсеттік. Ол кісілерді өте қиын болды ғой. Олар жаңағы алдына дорба байлап алып, қолмен суды кесіп жүріп, қолмен сепкен кісілер. Қолмен сепкен. Біз енді кейін кезде біз 100 гектар, 120 гектар күріш ектік. Оны селке сеуіп береді бізге. Жатқа орып береді, сондай біздікі енді шамалы оңайлы болды. Оқсілерді өте қиын болды. Мен 59 жылдан бастап мен механизмді істедім. Ол өзі соға жер айдаймыз. Сосын жаңағы күріш себетін кезде біз енді жаңағы халқоз бойынша гидравлический дейді жаңағы бүлдізір. Соны тіркейімізді бүлдізір айдаймыз. Өйткені анау атыздың бәрін қолдан көтіреді өзі. Кейін бар механизм шығып, жаңағы сүйретіп атыс соқты, көбіне қолмен жұмыс істейді. Соны жұмыстың азайту үшін соны итеріп, жаңағы қол жұмысын азайтып жүрдік, сөйтіп істедік. Ол кезде жаңағыдай қолмен көтереді, жаңағы трактордың итерген жері бар, бұрыштар бар, соның бәрін қолмен сүйіп жүрді сонда. Ол кісі келіп, жаңағы жұмыстың иесін бәрін айтады, бірақ жаңағыдай тұрып қалсаң, кеп жаңағыдай етіп қалсаң, ол кісі ешқандай ұрыспайды. Ешқандай сондай өзінің иесі жаңа айтып айтады дағы, арқаңнан қағады да кетесің, ұялғаннан сөзін тоқтамайсың, істей бересің. Ол кісі сондай пейілі кең адамды оның. Шаршамайды ол кісі. Қай уақытта көрсең, иығында кетпен сол жағалап жүреді. Өйткені жаңағы атыздар біреуі шығылып кетеді. Пенсияға шығып қалған соның өзінде де сол жаңағы күрішке келіп, өзінің ізбасарлары, шәкірттері ол кезде тәрбиелеп жатқан аудан бойынша, облыс бойынша шәкірттері бар тұғын. Сондағы өзінің шәкірттерінің күрішін аралап жүріп, сосын жаңағы өзі айтып жүреді. Мына жердің суын тартқанда, мына жердің суын ертерек тарту керек, мына жерді әлдерді басы толық піспеген, әлі толмаған басы деп.
сөйтіп жүретін байқайтынбыз. Корей халқы мынандай жадағай ақ шапан берген. Осы жадағай шапанның жеңінде, жағасында және етегінде күріштің бейнесі суреттелген. Сондықтан да біз осы келгеннен кейін бұл кісі киген, осы күріштік басында болған, қанша халықпен кездескенде киген осы қазір музей төрінде орын алып тұр. Ал енді сол Корея халқына барған кезде Кореяда мынандай тыңайтқыштар алып келген. Ақсақалдың отырған үйі бірнеше жыл осы 60-70 жыл болып қалды отырғанына. Сонан осы отырған үйінде көптеген ақындар, жазушылар, жаңағы ғылыми қызметкерлер, үкімет адамдары келіп, осында дәм татып, дәм тұздас болып болды. Мысалы, Әбілда Тәжібаев, Сәбит Мұханов, сол сияқты Мұхамеджан Қаратаев, сол сияқты көп деген. Мынадан енді сол ақсақалдың жан жақтан келген хаттары, сондай материалдарын осында өзіміздің қарашығындай сақтап отырмыз. Мұнда жаңағы Қазақ сырына төрт мәртесі жаңағы төрт сазипте депутат болып сайланып, оның екі сазипінде президиум мүшесі болып сайланған болатын. Сонда алдында сояқта документтер сақталатын папкасы. Оның енді осының ішінде жаңағы көптеген кісілер жазған хаттары, мынадағы жағын бүктеп қойғанбыз. Мына жақта да тағы да бар, мына жағында. Мына жағында жүрді көп. Мына жұрттың арыз шағымдары, сосын қалай жұмыс істедің, не қалай жетістіктерге жеттің деген жаңағы сұрақтар жазып, мектептің оқушылары, соларда хаттары бар осының ішінде көп деген. Ыбырай Жақаев Қазақ СССР жоғарғы советіне 4 рет депутат болып сайланды. Осы кезеңдерде талай жазықсыз жала жабылған азаматтардың қудалаудан құтылуына көмектесті. Тағдыр тәлкеге түскен жиында диқан атаның балалары осына үрелеп қайтесіңдер деген бір ауыз сөзі бәрін шешетін еді. Осылай Ыбырай Жақаев өмірден өткенше сөздің емес істің адамы екенін көрсетіп кетті. Қара кетпенімен әлемді таңғалдырған диқанның жүрегі тура 90 жасқа толғанда тоқтады. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Еңбек ырыстың қазығы деп өсиет айтқан дана диқан атанған Ыбырай Жақаев есімі ел есінде мәңгі сақталары хақ. Бұған тағы бір дәлел биыл қазақ жұрты дән патшасының 125 жылдығын кең көлемде атап өтуге әзірленіп жатқаны.